Қайырлы күн, 11 сынып оқушылары. Біз бүгін 11 сыныптың 2 тоқсанға арналған номер 3 БЖБ тапсырмасын орындаймыз. Тақырыбы координация және реттеулі бөлімі бойынша жиынтық бағалау. Оқу мақсаты биологиядағы басқару жүйесін сипаттау, гормондардың әсер ету механизмін түсіндіру, өсімдіктердің өсуіне стимуляторлардың әсер ету механизмін зерттеу, ойлау дағдысы, білу, түсіну, қолдану. Орындау уақыты 20 минут. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басып, қолдау білдіруді ұмытпаймыз. Бізде 3 тапсырма беріледі. Бірінші сұрақ: биологиядағы басқару жүйесіне анықтама беріңіз дейді. Грек тілінен аударғанда, жүйе деген бөлшектерден тұратын тұтас деген сөз. Жүйе түсінігінің кең таралған анықтамасының бірі бұл бір-бірімен байланысты, тұтас белгілі бір бірлікті түзетін көптеген элементтер. Әрбір жүйенің басқару жүйесі болады. Басқару жүйесі дегеніміз бұл басқарылатын нысан және оның жұмысын жақсарту, тиімділігін арттыру және тағы басқа мақсатында нысанды басқару құрылғысының жиынтығы. Шын мәнінде басқару жүйесіне кем дегенде міндетті түрде 3 құрам бөлік кіреді. Мәліметтерді жинауға арналған құрал, ақпаратты өңдеу немесе команда құралы, басқарушы сигналды немесе команданы қалыптастырушы құрылым деп аталады. Екінші сұрақ: ағзадағы нақты құбылыс әрекеті кері байланыс арқылы жүзеге асады. Кері байланыс түріне мысал келтіріңіз. Берілген мәліметтердің дұрыс жіберілгені, қай жерде тексерілетініне және тексерудің әртүрлі әдістерін қолдануға байланысты кері байланысты сигнал беру жүйесі бірнеше түрге бөледі. Олар ақпараттық кері байланыс жүйесі, шешуші кері байланыс жүйесі және аралас кері байланыс жүйесі деп болады. Екінші сұрақ. Бұл бізде екінші сұрақ. Жасушалық деңгейде гормондардың әсер етуінің негізгі механизміне анықтама беріңіз. Негізгі механизмінің түрлеріне мысал келтіріңіз. Жасуша мембранасының сыртқы қабатындағы эффектінің реализациясы. Жасуша мен сыртқы ортаның арасында зат алмасуына, жасушаның қозғалуына, бір-бірімен байланысуына қатынасады. Мал жасушаларының жасуша мембранасы сыртқы бетінде, яғни гликопротеидті рецепторлар орналасқан. Жасуша мембранасы жасушаның вируспен қарым-қатынасында үлкен орын алады. Мысалы, зақымдаушы вирус ең алдымен сол рецепторларға жабысады, содан соң жасуша мембранасы белгілі бір аймағын ыдыратады да жасушаның ішіне кіреді. Жасуша мембранасы жасуша ішінде жаңадан пайда болған вирустардың сыртқа шығуына, жасуша белгілерінің ыдырауын пиноцентозда қатынасады. Бізде үшінші сұрақ: өсімдіктердің өсуіне стимуляторлардың өсіргіш заттардың негізгі 5 түрін ажыратады. Олар ауксиндер, гибереллиндер, цитокининдер, абсцисс қышқылы және этилен. Кестені толықтырыңыз. Ауксин мен гибереллиннің өсімдік организмдегі әсері арасындағы байланысты анықтаңыз дейді. Бізде бұл жерде кесте берілген. Өсіргіш заттар және өсімдік организмі арасындағы байланыс дейді. Бізде өсіргіш заттар ауксин мен гибереллин. Ауксиннің өсімдік организмі арасындағы байланысы өркендердің ұштарында, жапырақтарда және тұқым жарнақтарында өсіп келе жатқан ұрықта түзіледі. Өсімдік тозағында ауксин кездеседі. Тозаңында гибереллин шалғам, сәбіз және жер тағандап өсетін басқа түрлердің қылтиып шығуын стимулдайды. Сонымен қатар гибереллиндер ұрықтан баяқ, ұрықсыз жемістердің түйіндеуіне, кейбір түрлердің жапырақтарының солуын тежейді. Арпа дәнінде оттың солуына артуына мүмкіндік береді. Бізде бағалау критерийі бойынша 3 тапсырма берілген. Бірінші сұраққа дұрыс жауап берсеңіздер 2 балл, екінші сұраққа 4 балл, үшінші сұраққа 2 балл. Барлығын қосқанда 8 балл беріледі. Осымен біздің тапсырмаларымыз аяқталды. Каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаймыз.